Так, ё-моё. Так, менің пышағым қаяқта еді, достар. Так, короче, достар, қазір сіздерге барлығын айтатын боламын. Так, менде ештеңе жоқ, ё-моё. Так, мақұл. Так, жетелдер, сабыр. Ей, тынышталыңдар, жабылмаңдар оған, ей. Эй, Рико, сен жағаласпай кетшің. Ей, жабылмаңдар. Так, ё-моё. Так, неға бір блок қойып қойыншы. Так, менде творческий бар өйтпақшы. Так, бір минут жалып аламыз. Жетелдер, тынышталыңдар, тез сөкпеңдер оны, түсіндіңдер ма? Эй, Рико, сен араласпа. Тыңдаңдар барлықтарың. Короче, в общем, мен видео түсіріп жатырмын. Если наға жетелді бір бәле істейтін болсаңдар, мен сендер сразу заява жазып не істеп жіберемін, түсіндіңдер ма? Эй, Рико, сен олай істемейсің. Сен бұл жетелді не істегенін білесің ба? Не істеді ал, что там? Эй, бұл деген біздің үйімізді өртеп жіберді. Өртеп жіберді? Так, тынышталыңдар. Ей, сөйлей бермеші, ё-моё. Так, жетел, сен не істедің, соны айтшы. Ей, мен ештеңе істеген жоқпын, просто бұлар маған жала жауып жатыр. Ей, короче, біз бұны біліп алмайынша, досы, сендер бұған жала жаппаңдар құрсын. Ей, шықпай, құр бар анеха. Короче, күтіңдер мені. Так, достар, короче, барлықтарыңызға сәлем, сіздермен бірге бұл мен Ринко, чотам қаласындар, достар. Короче, достар, бүгінгі видеода біздер деген өшім, мына жетелдер қырылып өліп жатыр. Так, мына қырылып жатыр ма? Бол, тынышталыңдар, үшеуің сөкпеңдер анан. Тыныш демей, ойна, Артур. Жетел, короче, сен мойындай сал, просто мойындай сал, что оны үйін өртедің анау-мынау. Мен оны үйін өртеген жоқпын. Ей, өтір сопасы өртедің ғой. Ей, мен сені өтір айтқанын білеміз, біз көрдік бәрін. Мен істеген жоқпын. Короче, ебать, достардан қараңыздар. Ебать, мына үй қаяқта? Жоқ көткен ғой, мана үй өртен жатыр. Достар, кімге сенеміз? Давайте комментке жазып, алдын ала коммент жазып. Достар, короче, мына жетелдер жаман қырылып жатыр, короче. Так, мақұл, жетелдер, тыныш, Ой, ұрма. Короче, жетелдер, тыңдаңдар мені, барлығын тыңдаңдар. В общем, үйлеріңді мен өзім салып берем. На жетелді қумайсыңдар, түсіндіңдер ма? Рико, сен бұны әуре болмай-ақ қой. Өзі төлейді, біз бұны сотқа береміз. Қалай сотқа бердің? Жалғыз өзі қарасаңдар, ашылы өзге жетел. Сендер бұларға жауып, оны ештеңе істемейсіңдер. Так что мен тұрған кезде оны ештеңе істемейсіңдер. Так что жетелдер қойыңдар ондайыңдар. Ринко, мен ештеңе істеген жоқпын, сен маған сенесің ғой, әрине сенем. Жетелдер, короче, қойыңдар, барыңдар аяқа. Ринко, сен кімдікі шыны, кімдікі өтірік екенін білмейсің ғой, конкретно дұрыс па? Конкретно дұрыс қой, бірақ енді бір байғұс жабылмасаңдаршы сендер. Короче, мен күтіңдер, мен сендердің үйлеріңді қалпына келтірем, короче. И соны, короче, күтіңдер, кеттім. Сен неғып өтірік айтып тұрсың, Ринко, маған сенді. Сендер үйлеріңді салып береді, сосын қайтан өртем, сосын Ринко қайтан жөндеп береді. Анау-мұнау, мен Ринконы әбден алладым, сен олай істемейсің, біз Ринконы қайтсақ та істеуіміз керек. Так, достар, короче, біздер деген бастауымыз керек. Короче, войнан өшірек. Короче, бәрін қайтадан бастап бізге салу керек болды. Аяқты біздер жетелдер, в общем, қырылып жатыр. Так, 1, 2, 3. Так, достар, үстіп салайық. Короче, жетелдердің шағын ғана үйін, достар, біз қалпына келтіретін боламыз. Так что, ондай аса қатты бұл жұмыс емес. Бізде творческий бар, кайф. Так, біздерге есік керек болады, дверь. Дверь. Так, біздерде мынандай есік емес пе еді, Так, короче, бүйтеміз. Вот. Все, мынау дайын, аяғы, потом былай. Потом былай. Вот, осылай үйін салып бересіздер, құрсын.
Майнкрафт ондай көп ойнамайтын адаммын. Так, сосын достар, наяғын, короче, қалпына келтіре салайық. Кейін ертең видеосыз үшін олардың үйдің қалпына кететін боламын, достар. Кімдік рас, кімдік өтірік, соны мен білмей тұрмын, достар. Давайте комментке жазыңыздар. Егер сіздер жетелдердің әңгімесін естіп қалсаңыздар, соның бәрін достар маған комментке жазыңыздар. Дәл қазір мен оқитын боламын. Так, достар, короче, біздер жетел тап болдық. Тоқтаңдар, жетелдер, короче, сендердің үйлеріңді қалпына келтірдім. Ринко, сен бізді тыңда. Мұны ақ бәле сені алдап жатыр. Біз конкретно ештеңе істеген жоқпыз. Біздің үйіме, короче, айтты ол. Ринко маған сенеді, сендерге сенбейді. Анау мынау бізге бұзау дейді. Сенсіз бізге. Ринко ол өтірік айтады. Сен өтірік екенсің, базар жоқ. Тоқтаңдар. Конкретно ана ақ жалғыз не сендер көпсіндер дұрыс па? Сендер жан-жақтан болған жабылулар мүмкін ғой. Ринко, сен конкретно, сен олай бізге жала жаппа конкретно. Біз шындықты айтып тұрмыз. Сен шындықты айтып тұрғанда дәлел бар ма негізі? Дәлел жоқ қой сол, бірақ Ринко бізге сенуің керек. Мен сендерге сенмеймін по-любому. Короче, ладно, мен кеттім үйге демалып, сендердің үйлерін сала берейін. Так, достар, короче, біздер көретін боламыз, достар. Мен бұл ауылды конкретно басқарушы адам ретінде айтарым. Давайте көрек істеп зат қылып, короче, болады аңдып көрек, достар. Короче, невидимка ішіп алайын. Так, все, невидимка қылдым. Так, все, на жатқа бүйт тұрып алайық. Сен не алдаватсың оны, Ринконы, а? Бұл маған сенеді. Так что, бір жеріндерінде қысындар. Түсініңдер ма? Үйлерімді қайтаң өте көтпесем күтіңдер. Оңбаған, сен сонда не? Бізді алдаң деп тұрма, Ринко бәрібір сен тауып алады. Оны көреміз. Достар, мен не естідім, көрдіңіздер ма? Майт, достар, на ақ деген мен оған сеніп тұрсам. Так, жарайды. Пистолет аламыз. Давайте тролль тетик, базар жоқ деп. Так, жетелдер, короче, мен келдім. Досым келдің ма? Қалай досым? Сен оның досым емессің. Ол отыршы, Ринко. Короче, менде пистолет бар. Қайсың өтірікшісіңдер, соны ауылдан қуам, түсіндіңдер ме? Давай, Ринко. Короче, сендер өтірікші болғандарың үшін мен сендерді ауылдан қуам, алдына жетелді қалдырам. Менің оң қолым қылам, түсіндіңдер ме? Ринко, сен олай істей алмайсың. Ха-ха-ха. Короче, тыңдаңдар. Короче, мен сендерге 1 минут берем. Жоқ, достар, қалай істесем болды бұны троллинг, достар. Так, жарайды. Короче, ақ бәле жетел. Мен жаңа сендерді аңдадым. Сен уже естіп қойдың сен. Сен неғып мені алдадың? Алдаған жоқпын, сен менің досымсың ғой. Мә саған. Болды. Айтасың ба, айтпайсың ба? Болды, айтам. Короче, мен олар үйіне өртедім, кешірші, Ринко. Мына ойындап атыр. Все. Короче, мә саған. Ебай, өліп қалма не? Ебай, Короче, честно болып жүріңдер, жіктер. Сендер үйлерінде қалпына кетіп қой, мен әлі жоқ. Давайте. Шығыңдар. Достар, короче, ол жетел Майнкрафтта, в общем, басқа жағына. Уже мен, мысалы, Майнкрафтта мен оны өлтірем, ол басқа точкадан шығады да. Достар, сол үшін біз оны үйде ауылдан қуып жіберген, ол қайтадан келмейді. Сіздермен бірге болған моментте Ринко, давайте.